Бүгіннен бастап баспана кезегіне тұру платформасы іске қосылды. 24 мамыр күні сағат 9:00-де баспана алу кезегіне тұру үшін онлайн өтініш беру басталды. Азаматтар үй кезегіне отбасы банкінің жаңа ақпараттық жүйесі арқылы тұра алады. Жүйенің атауы тұрғын үймен қамтамасыз ету орталығы. Ол өркен.отбасыбанк.kz порталында орналасқан. Жалпы бүгіннен бастап Қазақстандағы тұрғын үй кезегі толығымен отбасы банкінің басқаруына өтті. Өтінім берген кезде жүйе сіздің жасыңызды, соңғы 5 жылда тұрғын үй иесі болмағаныңызды автоматты түрде тексереді. Егер барлық талаптарға сай келсеңіз, бір күн ішінде кезекке түсесіз. Қосымша құжаттар қажет болса, мысалы үйіңіздің апатты жағдайда екенін дәлелдейтін анықтама, онда өтінім 3 жұмыс күнінде қаралады. Демалыста берген өтінімдер келесі жұмыс күні өңделеді. Тағы бір ерекшелігі, жүйе тек пәтердің бар жоғын ғана емес, сіздің отбасыңыздың әлеуметтік мәртебесін, табыс деңгейін, қандай төлемдер алатыныңызды толық қарап шығады. Мұның бәрі мемлекет тарапынан қандай көмек ұсынуға болатынын анықтау үшін қажет. Отбасы банкі бұл жүйені 14 түрлі мемлекеттік дерекқормен біріктіріп, ақпараттарды автоматты түрде тексеруге мүмкіндік беріп отыр. Өтінім берілген соң сізге және отбасы мүшелеріне 1414 нөмірінен SMS келеді. Онда дербес деректерді өңдеуге келісу сұралады. Бұл хабарламаға міндетті түрде жауап беру керек. Жауап бермесеңіз өтінім қаралмайды. Ең басты жаңалық, бұдан былай үй кезекке тек әлеуметтік осал топтар ғана емес, соңғы 5 жылда баспанасы болмаған кез келген азамат тұра алады. Яғни, үйім жоқ, бірақ жұмыс істеп табыс тауып жүрсем де енді кезекке тұруға құқығым бар. 2025 жылғы 24 мамырда Қазақстанда тұрғын үй кезегіне мына келесілер қатысуға құқылы. Олар соңғы 5 жыл ішінде баспанасы жоқ кәмелетке толған азаматтар, жалғыз баспанасы қауіпті деп танылғандар. Өтініш берушінің кірісі қандай мемлекеттік қолдау шаралары бар екенін анықтайды. Бағдарламада тегін пәтерлер берілмейді, бірақ тұрғын үй мәселесін нақты шешу жолдарын ұсынады. Кезекте тұрғандарға не ұсынылады? Отбасы банкі кірістер мен санаттар бойынша қолайлы шараларды ұсынады. Ең төменгі күнкөріс деңгейінен төмен табыстар, әкімдіктерден пәтерді жалдау, тұрғын үй алу үшін субсидиялар. Ең төменгі жалақыдан жоғары табыс, жылдық 2%, 5% немесе 9% жеңілдікті ипотека. Наурыз бағдарламасы, Наурыз жұмыскер бағыты. Жалдау бойынша субсидиялар 50%-ға дейін. Тұрғын үй сертификаттары, бастапқы жарнаға көмек. Бөлу кезінде тұрғын үйдің кемінде 70% басым санаттарға бөлінеді. Олар ұлы отан соғыс ардагерлері және оларға теңестірілгендер. Көп балалы отбасылар, жетімдер, бірінші және екінші топтағы мүгедектер. Мүмкіндігі шектеулі балалары бар отбасылар, жесірлер, қалған 30% мемлекеттік қызметшілер, бюджеттік сала қызметкерлері, әскери қызметшілер, ауыр сырқатқа шалдыққан азаматтар және ауыр сырқатқа шалдыққан азаматтар арасында бөлінеді. Басымдылық тәртібі тіркеу күніне байланысты. Күту тізімдері қайда жарияланады? Кезекте тұрғандар мен мемлекет көмегімен баспана мәселесін шешкен азаматтардың толық тізімі отбасы банкінің сайтында ашық жарияланады. Ақпарат 90 сайын жаңартылып отырады. 2025 жылы мемлекет кезекте тұрғандарға ауқымды қолдау көрсетуді жалғастырады. Жалға берілетін тұрғын үйге 339 миллиард теңге бөлінді. Бұл 2024 жылмен салыстырғанда 3,2%-ға артық. Наурыз және отау ипотекалық бағдарламаларына қосымша 330 миллиард теңге бөлінеді. Тағы 290 миллион теңге тұрғын үй сертификаттарына бөлінді. Олар халықтың әлеуметтік осал топтарына ипотека бойынша алғашқы төлемді жасауға көмектеседі.